Бүгіннен бастап, елордада карантиндік шектеу талаптары жеңілдей бастады. Супермаркеттер үздіксіз жұмыс істейді. Себебі мереке күндері сауданың қызатыны белгілі. Мейрамханалар мен дәмханаларда қонақ саны 30%-ден аспау керек. Жаңа жылдық кештерді өткізуге тыйым салынды. Үйдегі мерекелік шараға көп қонақ шақыруға болмайды. Аяз ата мен ақшақарға да үйді аралап, балаларды құттықтауға рұқсат етілмейді. Мереке күндері кинотеатрлар жұмыс істейді. Сағат 10-нан бастап түнгі 12-ге дейін кино көрсету рұқсат берілді. Дегенмен, адам санына байланысты шектеулер болады. Көрермендерде санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды қаттан сақтау тиіс.